Қазақтың киіз үйі. Киіздері. Туырлық. Ордада керегенің бойын, шағын үйлерде шаңыраққа дейін жабатын киіз. Үзік. Ордада кереге мен шаңыраққа дейін жабатын туырлықтың бөлігі. Дөдеге. Үй сыртында кереге басы тұсына киізден ойылап жасалған әшекейлі киіз. Түндік. Шаңырақтың үстінен жабылатын төрт бұрышты киіз. Киіз үйдің құр, баулары, арқандары. Таңғыш құр. Үй тіккенде керегелерді бір-біріне қосып байлайтын терме бау. Бас құр. Керегенің басы туырлықты тесіп кетпеу үшін үйді айнала тартылатын жалпақ оюлы құр. Жел бау. Сәндік үшін шаңыраққа байланатын шашақты баулар. Желді күні үй шайқалмас үшін оларға салмақты заттар байланады. Балақ бау. Көшкенде уықтарды қосып байлайтын баулар. Аяқ бау. Уыққа сәндік үшін байланатын түрлі жіптердің шоғы. Бас арқан. Үйдің барлық салмағын ұстап тұратын, керегенің басына орай маңдайшаға бекітілетін арқан. Киіз үйдің тағы бір бөлшегі кәдімгі ши. Шым ши, жүнмен орап, кілем, текемет түсіндей оюлармен безендіріліп тоқылған, туырлық ішінен тартылатын ши.